келсек, халқымыздың небір алмағайып замандарды бастан кешіргенін байқаймыз. Және сондай сәттерде музыкалық аспаптардың бір шамасы тамыры тереңдегі тарихымызбен қатар өмір сүріп, ұлттық мәдениетіміздің алтын діңгегіне айналды. Осындай көне аспаптар санатындағы дабыл малдың терісінен жасалған доға пішінді дауысы зор аспап. Алайда бүгінгі бағдарламамызға арқау болып отырған кезіндегі әскерлер қолданған дабыл аспабы емес, бүгінде халқының көңілінен шыққан қазақ эстрадасында ой балар орны бар дабыл тобы. Енді бүгінге дейін жеткен нәтижеміз енді осы 13-14 әнді жаздық өзіміздің репертуарымызда. Оның ішінде осы Астанамыздың көптеген болғанда санаулы өзі композиторларымыз бар. Айтып кетер болсақ, Хамитжан Ғалиев, Қайрат Байкенов, ақындарымыз, ағаларымыз Қанат Жүнісов, Қалқаман Сарин дегендер, Алматыдағы Кенес Дүйсекеев, Шөмішбай Сариев, сол кісілердің әндерін айтып отырмыз. Және де Арманбек Сұлтан, белгілі композитор. Бірінші әніміз «Ана Ахат», сол Кенес Дүйсекеев, Шөмішбай Сариевтің әні. Екінші әніміз «Еркемай», Хамитжан Ғалиев және де Қалқаман Сарин сөзіне жазылған. Бірінші әнімізді енді сәті жақсы болды. Осы бірінші әніміздің бірінші әні жазғанда «Ана Ахат» деген әнді жазып Алматыға жаңағы Кеңес ағамызға барып тыңдаттық. Ол кісіге қатты ұнап, содан кейін өзінің жеке концерт творчестволық кешін беріп жатты. Сонда бізге қатысуға жаңағы шақыру беріп, осы Алматыда да, Астанада да осы Кеңес екеуміз ағамыздың 60 жылдық творчестволық кешіне қатыстық. Сонда орындадық. Енді осы уақытқа дейін түсірген екі баян клипіміз бар, бейне клипіміз бар. Астана Ару деген Қайрат Байкенов досымыздың әні, және де бірінші клипіміз бұл Махаббат Сыры көше әні. Кезінде енді ағаларымыз, әкелеріміз, шешелеріміз кезінде көшеде айтылған әннің бірі жаңағы Бауыржан Стеуф ағамыздың әні деп. Біздің арнадан ауыспаңыздар, өткені қазір сіздердің назарларыңызға хит шеруіміздің үздік әні дабыл тобының орындауындағы «Махаббат сыры». Ұнатып ем жалғыз сені, мөлдір қара көзіңді. Ұнатып ем жанға бермес сұлу нәзік сезімді. Yeah.
Қазір көбі жаңа Ташкентке барып, жаңа Алматыға барып, біз өзіміз енді алыстан арбалама жақыннан дор болады дейді ғой. Осы астанамызда осы қазір нау Малиновка деген жер бар. Сол жерге түсірдік. Енді оның жаңа мазмұнын өзі клипмейкерлердің өздері ұсынды. Бұл енді өлең өзі ән қайғылы болғанымен сондай қайғылы болмасын. Соңы әдем болсын деп жаңағы соңда жаңа екі сүйген бір-бірін жүріп қосылады екен. Сондай мазмұн болды. Негізі ерекшелігі бұл клипті біз екі жұмада тез түсірдік өзі жаз уақытында. Негізі актерлар осы Евразийский университеттің студенттері. Жас балалар болды. Өзі түсіргенде жас балалар болды енді. Сәтті болды деп ойлаймыз. Жаным ай-ай-ай-ай-ай, асылым-ай, ашығым-ай, атағым, еркем. Еркем айлатып ән салып, халқының еркесіне айналған Ералы мен Аян бүгінге дейін талай ән додасына түсіп жүлделі атанды. Бәске тігілген бағалы бұйымдарды қоржынға басты. Ең негізгісі көрермендерінің көз айымын айналып үлгерді. Алдымызда жоспарымыз осы альбом шығару. Альбомымыз шығару және де қазір дуэт дабл. Және доспен бір клип жасау осы Ташкентке жол жүрейін деп отырмыз жақында. Дос деген енді әншіні бәріңіз білетін шығарсыздар. Астанамыздың белгілі әншілерінің бірі. Осы Астанада бірге өсіп, өнерде бірге жүрген азаматтарымыздың бірі, сыйлы достарымыздың бірі. Сондықтан осы қосылып жаңағы бір проект жасаймыз ғой, бір жаңалық жасайық деп еңсек деп Астанамызға сол бір дуэт жаздық. Соны арман қарай клип түсіреміз бе деген ойымыз бар. Алла жазса осы көктемге қарай шығарсақ деп отырмыз. Өлеңнің аты қандай сонда? Өлеңнің аты Аймоншақ. Енді жастардың жаңағы тақырыбы махаббат арғашында. Біздің репертуарымызда негізі мына Қайрат Байкенов өзі жаңағы өңдеуші, аранжировщик, өзі композитор, әнші жігіт. Сондан бізге оның көзімен қарап айтады, сенің репертуарларыңда барлығы бар дейді. Мысалы ана туралы әніміз бар, әке туралы әніміз бар, жаңағы жастық шақ деген жастар туралы әніміз бар, махаббатымыз да бар. Сондықтан патриотический патриоттық мынау қазақтың ескі әндеріне, есті әндеріне бір попурри жаздық. Сол халықтың өте көңілінен жақсы шығады. Радиомыздан да жақсы жаңағы жіберіліп тыңдаушының көңілінен шықты деп ойлаймыз. Той тұмалақта да осы негізі қазір осы әр жан жақтан да тілді қазақтың тілін жаңағы ұлағаттау жаңа жүріп жатыр ғой, насихаттау. Иә, сондықтан қазіргі мынау әр әншінің көкейінде жүрген шығар мынау бір патриоттық ән. Сондай бір бізде де өзімізде көкейімізде бар бір жақсы бір патриоттық ән шығарсақ па деп қазақстанымыз еліміз жайлы осы бауырлар туралы діни ән де сондай бір ислам иләхи ән шығарсақ па деп отырмыз. Есту үшін көру, білу үшін үйрену қажет. Өнердегі үзеңгілес әншілермен бірлесе жұмыс деп, тіпті олардан өздеріне қосып алар тұстар табылып жатса, үйренуді дабыл тауға ерсі іс санамайтындығын жасырмады. Қайтсем де қазақ ән өнерінің өрісін кеңейтуге атсалсам деген ді көксеген әнші жігіттердің талпынысы өзгеге үлгі боларлықтай. Астанамызда ағаларымыз өнерде жүрген байтерек тұрғанымыз сонымен араласамыз. Аламан және де досымыз Алматыдағы Музарт ағаларымызбен араласамыз. Тоқтар және де көптеген әншілермен араласамыз. Енді Астанада барлық әншілерімізбен жаңағы өнерде жүрген достарымызбен сәлеміміз дұрыс. Әрқашанда енді нағыз енді үлгі тұтатын қазіргі енді мынау нағыз қазақтың иісін, қазақтың мынау жігерін беріп тұрған қазір Музарттың триосы деп ойлаймыз. Сондықтан Мейрамбек досымызды қатты сыйлаймыз, әрқашанда араласып тұрамыз, сәлеміміз дұрыс. Сондықтан негізі қазақ эстрадасы болғасын, сондықтан қазақи жігіттермен араласып келе-келе барлығы болады деп ойлаймын. Қазір өзіміздің де шоу бизнесіміз ақырын өсіп келе жатыр. Сондықтан ол
сол уақыт барысында жаңа жұмыс барысы сондықтан қазір аранжировкаларда жаңа әндерде барлығы келегеле жүрледі деп ойлаймын. Жүргенімен ерекшеліктер ақырын-ақырын жайлап шығады. Ол неге байланысты? Ол мысалы бәсекелікке байланысты, жаңа композиторлардың өздерінің фантазиясына байланысты. Әншілердің жаңа өзінің дауыстық жаңа диапазондық өзінің нелеріне мінез-құлықтарына байланысты. Ең басты мақсатымыз осы халықтың көңілінен шығу, әнімізді жеткізу. Сондай мақсат. Болатын бала кішкентайынан, Ералыда аянда сол бала күндерінен әнші болуды армандаған екен. Өнер жолы қиын жол дегенде құлақтары жиі шалса да қаймықпай, керісінше қажыр мен қайраттарын мақсатқа жету жолына жұмсаудан жалықпады. Тағдырдың жазмышы солай болса керек, көздеген межеге Ералы мен Ая жеке-жеке емес, дабыл тобын құру арқылы қол жеткізді. Мен Ерементау қаласында туған, 81-ші жылы. Кішкентай кезімнен Қарағанды облысының ауданы Киевка ауданында өсіп, мектепті бітіріп, сол 3-ші класымда апам негізі өлең айтатын кішкентай кезімнен. Сосын көріп, музыкалық мектепке берді, күйді. Содан ағырында пән айтып, эстрадаға көңіл бөліп, эстрадалық кружок болып, соған қатысып, байқауларға лауреат болып, көп деген. Сосын 98-ші жылы мектепті бітіріп, осы Астанаға көшіп кеттік. Осында Қазақ ұлттық музыка академиясына түстім. Ән мен күй дәстүрлерінен. Бірінші ұстазым мектепте болған Жолаушы Сасымов деген ағамыз. Эстрадада Қайрат Ахметов ағамыз негізі туыс болып келеді. Мен осы Қазақ ұлттық музыка академиясында Ербол ағай Сарин деген әнші, дәстүрлі әнші, мықты әнші, соксіден сабақ алдым. Шам бар мекен еркем шіркін ай. Ау, егізген өркем май, айым, жаным ай, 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 қызым ай, қашығым ай, атағым. Еркем, еркем, жүрегімді жаулап алдым. Күні-түні тек өзіңді ойладым. Кездесе екенде шабырдым біз. Сенесің ау ерке қаз. Еркем, еркем, еркем ай, еркем. Өзім енді осы Ақмола облысының тумасымын. Өшерен 70 шақырым Шалқа деген ауылда өсіп, балалық шағым, мектептік шағым осы сол ауылда өтті. Шолпан Иманбаев атындағы орта мектепте 11 класты тәмамдап, осы 96-шы жылы Астанаға, ол жерде пединститут, соның музфагына түстім, музыкалық факультеті. Оны бітіргенде 2000 жылы жаңағы мәдениет және өнер факультеті болып бітірдім, әнкей пәнінің маманы ретінде. Бұл жерден біраз осы Астанамыздың осы Қорғалжын өңірінің беткістер жаңа өнер адамдарынан дәріс алып, айтып өткенде Сағат Вайбыл Жөлеуіне деген қызы осы кістен домбырадан жаңа күйден білім алып, жаңа Мұхаммед Қалетін Арин деген осы Астанамыздың, Астананың, Ақмоланың атақты композиторы, дирижер, осы кісіден дәріс алып, осы маманды тәмамдадық. Одан кейін 2000 жылы оқуды бітіріп, Астанамыздың ұлттық опера және балет театрына хор әртісі ретінде кірдім жұмысқа. Осы күнге дейін сол жерде жұмыс істеп келе жатырмыз. Осыдан 4 жыл, 5 жыл бұрын Ералы екеуміз дабыл дуэтін құрып, жаңағы осы Астанамыздың атын шығарайық деп, Сарыарқа жігіттерінен осы Сарыарқаның атынан да осы бізде бір әншілер болсын деп, әнімізді жеткізейік деп, сондай бір келісіп, дабыл деген топ құрып, осы күнге дейін жүрміз. Сарыарқаның төсінде самал желге еркелеген ғажап қала бой түзген. Бүгінде Алталаштың айбынын асқақтатып, тәуелсіздік тұғырымызды нығайта түскен бұл қала Астана.
Дабыл тобының жігіттері дәл осылай деп дабыл қағып, Астана Ару деген ән шығарған болатын. Ал енді бұл әнге түсірілген бейнебаян туралы жігіттердің өзі не айтады екен? Астана Ару әніне екінші клипіміз болды. Бұл клипті енді жарты жыл түсірдік. Бірінші клипіміз сәтті болып, екі жұмада бітсе бұл енді жыр болды. Жарты жылдай түсірдік осы Астанамызда. Енді әннің өзі айтып тұр, Астананың ару болғасын Астанада деп түсіру керек деп. Сондықтан Астананың 2-3 ресторанына түсірдік, жаңағы қалалардың көшелерін көрсетіп, мешітін көрсетіп, жаңа мостын көрсетіп, көпірді. Енді Аллаға шүкір шықырып, жаңағы түсіріп, монтаждап, өзіміздің де көңілімізден шықты, бір көңілді ән болып шықты. Көргенде сені жаным еріп сезім қардай қараймын ғашық болып көзімді алмай аруа астананың күліп ойнаған жайнаған көзің қандай сөзің балдай сөзімді балдай тәтті сенің сағынғандай қинағым кезде сен де қолымды алмай сұлуа сарыарқаның самға ақ құсым тәттісің бәрін балдай Армандап сенсің жаным менің аңсағаным Жаныма шуақ шашқан таң самалым ай Сынаған жүрегімнің сенде арманым Ардағым ән саламын, жар саламын Өлімді қиялық қол қою қасқа бағам Бәріне ұқсамай сен басқа жаның ай Қалам басқа қағат көз сенсің сұлуы Аруы жас қаламнан Yeah.
Бүгінде қазақ сахнасында жүрген саны көп, сапасы сын көтермейтін әншілер бар. Солардан ішінара жанды дауыспен ән шырқауын өтінген тұста сан түрлі сылтау айтып, аттонын ала қашатын өкінішті. Әнші дауысы спортшының бұлшық етісінде әрдайым күтіммен дайындықты талап етеді деп ағынан жарылған бүгінгі бағдарламамыздың бас кейіпкерлері біздің өтінішімізді бірден қабыл алды. Алдан таяқ шаспала. Hay bayan bayda bala bürküt türküden hayan bayda ugeyey en salşay bir balay kos etek boran bel kualay so Bir payız talant, kalganı eğmekten geledi degende ömürlük oran etken top jigitleri ıngay gelgende entigin basıp, boy sergitkende jön sanaydı. Jalpı hobi deyip jatamız o. Negizi bilardı oynaudı ınatamız. Dostlarımın, şilerimi jinalganda bir çempionat ümdastırıp, sonunda bir çempionatın başlıyorsun. Miran Bek Беспаев досымыз ұтып алып еді. Бұл жерде Ералының туған күнін тойлап, бұл жерде бір чемпионат жасағанбыз. Сонда жақсы бір ойын болды, жақсы отырыс болды. Сонда міне бильярд деген ойынға Ерал құмар негізі. Міне анда-санда сол бір екі шарт ұрып қоямын болды. Жігіттердің айтуынша, бүгінде қазақ эстрадасының даму қарқыны нашар емес. Аға буынды былай қойғанда жастар арасында да қарыма қарышты. Болашағынан зор үміт күттіретін әншілер жетерлік. Бұл әрине қуантарлық жағдай. Ләйім осындай дарынды һәм еңбекқор өнерпаздар әміле ағаларының жолын қуып, көк байрағымызды жаһанның төріне көтергей. Құрметті Әнжу Маржан бағдарламасының тыңдаушылары, көрермендері, сіздермен бірге болған Дабыл дуэті Ералы Аян. Сіздерге арғашында жақсы көңіл күймен, жақсы әндерімізбен, жаңа жаңалықтарымызбен қуантуға арғашында тырысамыз. Бізбен бірге болыңыздар арғашында. Сіздерге зор денсаулық, күш қайрат және де табыс тілейміз. Қош сау болыңыздар. Сіздермен бірге Дабыл дуэті.